саламатсыздар ма балалар бүгінгі біздің тақырыбымыз жай бөлшектерге амалдар қолдану бірінші есепті толық шығарып шығатын боламыз бұл жерде бізде қанша амал бар әрине біріншісі қосу көбейту және азайту яғни үш амалдан тұрады енді біз осы амалдардың орындалу ретін анықтап алуымыз керек ең бірінші жақшаның ішін орындаймыз жақшаның ішінде бір ақ амал азайту сондықтан азайтуды бірінші орындаймыз енді жақшаның сыртында қосу және көбейту амал қалды әрине бұл жерде қосуға қарағанда көбейтуді бірінші орындаймыз көбейту екінші амал болды қосу онда үшінші амал осы үш амалды орындайтын болсақ онда есебіміздің мәні шығатын болады иә так бірінші амалда бізде үш бүтін үштен бірден азайтамыз екі бүтін бестен бірді бұл азайту және қосу амалында ең негізгі ереже бөлімдері бірдей болу керек ал енді үш пен бестің ең кіші ортақ еселігі қандай сан болады әрине 3-ті де 5-ті де 15-ке келтіруге болады ең кіші саны. сондықтан біз тоқтауш көбейткіштерін жазып шығамыз бөліміне қарап жазамыз бөліміндегі 3-ті қаншаға көбейтсек 15 болады? -ке көбітсек, 15 болады ке көбейтсек 15 бес болады мына екінші аралас санның бөліміндегі 5-ті қаншаға көбейтсек 15 болады әрине 3-ке көбейтсек енді осы тоқтауш көбейткіштерді толықтауыш көбейткіш деп мына 5 пен 3-ті айтамыз бөлшектің алымына да бөліміне де жазамыз 1 бірге көбейтетін болсам бес бөліміндегі 3-ке көбейтетін болсам он бес болады азайту келесі екінші аралас санымыз екі бүтін болады алымына үшті көбейтетін болсам үш болады бөліміне үшті көбейтетін болсам он бес болады міне екеуінің бөлімі бірдей болды енді біз бұларды азайтуымызға болады аралас санды аралас санды азайта аламыз егер олардың бөлімі бірдей болса иә бүтін бөлігінен бүтін бөлігін азайтатын болсақ бір бүтін болады ал бөлімі бірдей болғандықтан қалады он бес болып алымында бестен үшті азайтамыз бес азайту үш бұл дегеніміз бір бүтін он бестен екіге тең болады екен енді келесі амал екінші амал екінші амалда біз төрттен үшті көбейтуіміз керек жақшаның ішінен шыққан өрнекке бірінші яғни төрттен үшті жазып аламыз одан кейін көбейту енді жақшаның ішінен бізде бір бүтін он бестен екі шыққан болатын енді қараймыз бұл деген жай бөлшекті аралас санға көбейту иә біз жай бөлшекті жай бөлшекке көбейту ережесіне келтіреміз ол үшін біз мына аралас санды бұрыс бөлшекке келтіреміз ал бірінші төрттен үштің өзін көшіріп жазамыз төрттен үш көбейту екінші аралас санды жай бөлшекке айналдыру үшін бұрыс бөлшекке айналдыру үшін бөлімін көшіріп жазамыз енді бөліміндегі санды бүтін бөлігіне көбейтеміз 15, 15-ке 2 екіні қосамыз 17 жеті болады екен енді мына жерде біз қысқартуды орындауымыз керек неменнені қысқартуға болады әрине 3 пен 15-ті 3-ке қысқартуға болады үшті үшке қысқартамын бір шығады он 3 үшке қысқартамын 5 шығады Енді басқа қысқаратын жоқ болғандықтан алымындағы шыққан 1 мен 17-ні көбейтіп алымына жазамын. Бөліміндегі 4 пен 5-ті көбейтіп бөліміне жазамын. 20 шығады. Сонда 20-дан 17 деген дұрыс бөлшек шықты. Енді үшінші амал. Үшінші амал ол бізде 8 бүтін 5-тен бірге қосуымыз керек. Мұна жақтағы екінші амалдан шыққан өрнекті. Так, жазамыз мұнда. 8 бүтін 5-тен 1 бірінші жазамын. Одан кейін қосу 20-дан 17 дейміз. Бұл жерде де бізде қосудағы ең негізгі ереже олардың бөлімдері бірдей болу керек. Ал енді қараймыз. 20 мен 5-тің ең кіші ортақ еселігі 20-ның өзі болады. Өйткені 20 5-ке бөлінеді. Сондықтан біз мына 5-ті 20-ға келтіру үшін оған толықтаушы көбейткіш әрине төрттен беруіміз керек төртті беске көбейтсек ол жиырма болады ал мынаның бөлімі жиырма болғандықтан оған толықтаушы көбейткішті жазбай ақ та қойсақ болады сонда сегіз бүтін мына толықтаушы көбейткішті алымнады бөліміне де көбейтетін болсам алымында төрт бөлімінде жиырма болады келесі қосу екінші дұрыс бөлшегіміз ол жиырмадан он жеті енді қараймыз бұл жерде не істейміз біз қосамыз бүтін бөлігіне бүтін бөлігін қосамыз бірақ бізде мына бұрыс бөлшектің дұрыс бөлшектің бүтін бөлігі жоқ сондықтан 8 0 нөлді қосу деген сөз ол 8. ал бөлімі қала береді 20 болып. алымында 4-ке 17-ні қосатын болсақ 21. енді қараймыз мынаның бөлшек бөлігі бұрыс бөлшек күйінде қалып кетті сондықтан біз оны дұрыс бөлшек күйіне келтіріп жазуымыз керек ол үшін біз не істейміз 21-дің ішінде жиырма неше рет бар 1 рет бар 1-ді мына бүтін бөлігіндегі 8-ге қосамыз сонда 9 бүтін болады бөлімі жырма болып қалады енді 21-ді бірді ға бөлсек қанша қалдық қалады бір қалдық қалады сонда тоғыз бүтін жиырмадан бір шығады екен жауабы келесі екінші есебіміз бұл жерде де бізде ә, үш амалдан тұрады екен азайту қосу бөлу бірінші болып жақшаның ішін орындаймыз жақшаның ішінде қосу мен азайту тұр бірінші қайсысы тұр соны орындауымыз керек бірінші азайту тұрса бірінші азайтуды орындаймыз екінші қосу тұрса екінші қосуды орындаймыз ал үшінші амал ол жақшаның сыртындағы бөлу амалы болып қалады осы үш амалды толық орындасақ біздің есебіміз шығады бірінші амал аралас саннан аралас санды азайту төрт бүтін бестен үштен азайтамыз үш бүтін он бестен жетіні ең негізгі ереже бөлімдері бірдей болу керек бес пен он бесті қандай санға келтіруге болады екеуін де он беске келтіруге болады екіншісінің бөлімі он бес болғандықтан оған, оған тиіспейміз мынаның бөлімін он беске келтіру үшін оған нешеден көбейтуіміз керек толықтауыш көбейткіш үш болу керек енді толықтауыш көбейткішті алымына да бөліміне көбейту арқылы жазамын сонда біріншіміз бүтін бөлігіне тиіспейміз төрт бүтін мына үшті алымындағы үшке көбейтетін болсақ тоғыз болады мына үшті бөліміндегі беске көбейтетін болсақ он бес болады келесі азайту үш бүтін 7. Бейміз, он бестен жеті бұған тиіспейміз неге өйткені оның бөлімі и так та он бес енді азайтуды орындаймыз ол үшін бүтін бөліктен бүтін бөлікті азайтамыз төрттен үшті азайтамыз бір бүтін қалады бөлімі он бес алымында тоғыздан жетіні азайтамыз екі сонда жауабы бір бүтін он бестен екі шықты келесі екінші амал қосу амал ә, осы бірінші амалдан шыққан санға екі бүтін алтыдан бірді қосамыз бірінші амалдан бізде бір бүтін он бестен екі шыққан болатын оған қосамыз екі бүтін алтыдан бірді бұл жерде де негізгі ереже екеуінің де бөлімдерін бірдей қылуымыз керек иә содан кейін барып қосамыз енді 15 бес пен алтының ең кіші ортақ еселігі қандай сан болады ол дегеніміз он беске де алтыға да қандай сан бөлінеді Әрине, 30, ә? 15-ті 30-ға келтіру үшін оны 2-ге көбейтуім керек. 6-ны 30-ға толықтыруым үшін 5-ге көбейтуім керек. Енді осы толықтаушы көбейткіштерді көбейту арқылы жазатын болсам, алымына 4 болады, бөлімінде 30 болады. 1 бүтін 30-дан 4 шықты қосу, 2 бүтін 30-дан 5 шығады. Енді осыларды қосатын болсақ, бүтін бөлігіне бүтін бөлігін қосамыз. 3 бүтін бөлімі 30, алымында төртке бесті қосамыз тоғыз болады және бұл жерде бізде қысқартуға болатын болса міндетті түрде қысқартамыз мысалы тоғыз бен отызды үшке қысқартуға болады тоғызды үшке қысқартсам үш шығады отызды үшке қысқартсам он шығады сонда үш бүтін оннан үш шығады екен енді осы жақшаның ішінен шыққан санды бес бүтін екіден бірге бөлеміз жақшаның ішінен бізде жақшаның ішіндегі соңғы амал ол екінші амал екінші амалдан үш бүтін оннан үш шыққан болатын осы аралас санды бөлеміз бес бүтін екіден бір деген аралас санға аралас санға аралас санды бөлу үшін оларды жай бөлшекті жай бөлшекке бөлу ережесіне келтіреміз яғни екеуін де бұрыс бөлшекке айналдыруымыз керек біріншісін бұрыс бөлшекке айналдыратын болсам бөлімін көшіреміз онды үшке көбейтемін отыз отызға үшті қосатын болсам отыз үш бөлу екінші бөлшекті де дәл солай бөлімін көшіріп аламыз 2-ні 5-ке көбейтеміз. 10, 10-ға 1-ді қоссамыз 11. Мінекі жай бөлшекті жай бөлшекке бөлу ережесіне келді. Ол үшін не істедік біз? Бірінші бөлшектің өзін көшіріп жазамыз. 10-нан 33 бөлуді көбейтуге айнылдырам. Екінші бөлшектің керісіне көбейтемін. 11-ді бөліміне, алымына 2-ні жазам. Бөлуді көбейтуге айнылдырғанда екінші бөлшектің алымы мен бөлімінің орындарын ауыстыру керек. Енді бұл жерде біз қысқартуды ойланамыз көбейтпес бұрын. 33 пен 11-ді 11-ге қысқартуға болады. 11-ді 11-ге қысқартсақ 1 шығат, 33-ті 11-ге қысқартсақ 3 шығат. Мұндағы 2 мен 10-ды 2-ге қысқартып жіберуге болады. 2-ні 2-ге қысқартатын болсақ 1 шығат, 10-ды 2-ге қысқартатын болсақ 5 шығат. Енді қалған сандарды алымын алымына, алымына көбейтіп, бөлімін бөліміне көбейту арқылы жазамыз. Бөлімінде 5-ті 1-ге көбейтсек 5 болады, алымында 3-ті 1-ге көбейтсек 3 болады сонда жауабы бестен үшке тең екен үшінші есеп бұл жерде де амалдарын анықтайтын болсақ бірінші амал қайсысы болады жақшаның ішінде бізде екі амал бар соның біреуін бірінші орындаймыз қосуды және көбейтуді әрине бірінші көбейту орындалу керек екінші амал ол қосу үшінші амал жақшаның сыртындағы бөлу осы үш амалды толық орындаймыз бірінші амал бөлек екінші амалды бөлек үшінші амал бөлек орындаймыз бірінші амал ол бізде аралас санды жай бөлшекке көбейту аралас санымыз екі бүтін сегізден жетіні көбейтеміз қырық алтыдан тоғызға жай бөлшек аралас сан жай бөлшекке көбейту үшін біз аралас санды да жай бөлшек түрінде жазып алуымыз керек ол үшін бөлімін көшіреміз бөліміндегіні бүтін бөлігінде екіге көбейтумін 16. 16-ға алтыға жетіні қосатын болсам жиырма үш болады көбейту қырық алтыдан тоғыз енді бұл жерде біз қысқартуды ойлаймыз әрине бұл жерде жиырма үш пен қырық алтыны жиырма үшке қысқартып жіберуге болады жиырма үшті жиырма үшке қысқартсақ бір болады қырық алтыны жиырма үшке қысқартсақ екі болады енді шыққан нәтижені көбейтіп жазамын сегізді екіге көбейтемін он алты 1-ді 9-ға көбейтеміз. 9. Бұл бөлшек ары қысқармайды. Енді келесі екінші амал ол 1/4-тен 3-ке 16-дан 9-ды қосамыз. 1/4-тен 3-ке қосамыз 16-дан 9-ды. Ал қосуда ең негізгі ереже олардың бөлімдері бірдей болу керек. Бізде екеуінің бөлімі әртүрлі болғандықтан екеуін де қандай санға келтіруге болады? Мысалы, мына 4-ті 16-ға келтіруге болады. Екеуінің бөлімі сонда бірдей болады төртті он алтыға келтіру үшін оны төртке көбейтуіміз керек бірақ алымын да бөлімін де көбейтуге тура келеді біріншісі бір бүтін 16-дан он деген аралас сан шығады қосу екіншісін көшіріп жазамыз 16-дан тоғыз өйткені оның бөлімі 16 алты оған тиіспей ақ та қоюға болады немесе толықтаушы көбейткіш бір деп жазып қоясыз сақта та болады бірді көбейтсең бәрібір соның өзі шығады енді бүтін бөлігіне бүтін бөлігін қосамыз бірге қосамыз мында бүтін бөлігі жоқ нөл сондықтан бірдің өзі шығады бөлімі 16, алымында 12-ге 9-ды қосатын болсақ, ол бізде 21 болады. Мына аралас санның бөлшек бөлігі бұрыс бөлшекке бұрыс бөлшек болып қалды. Енді оны дұрыс бөлшек түрінде жазу үшін біз 21-ді 16-ға бөлуіміз керек, қалдықпен бөлеміз. Сол кезде 21-дің ішінде 16 неше рет бар? 1 рет бар, ә? Сондықтан мен бүтін бөлігіндегі 1-ге сол 1-ді қосатын болсам, ол 2 бүтін болып кетеді. Бөлімі 16 болып қалады. Енді 21-ді 16-ға бөлетін болса қанша қалдық қалады? Сол қалдықты біз алымына жазамыз, ол 5. Сонда 2 бүтін 16-дан 5 деген аралас санымыз шығады. Енді келесі үшінші амал жақшаның ішінен шыққан санды 96-тан 37-ге бөлеміз. Жақшаның ішінен бізде екінші амал, жақшаның ішінен соңғы амал, одан бізде 2 бүтін 16-дан 5 шыққан болатын енді осыны біз бөлуіміз керек 96-дан 37-ге. осы 37 жерде бөлуде орындарын ауыстырып жазуға болмайды жақшаның жақша мына 96-дан 37 алдында тұрғандықтан біз бірінші жақшаның деген жазамыз одан кейін бөлу деген кейін 96 дан 37-тен жазуымыз керек енді аралас санды жай бөлчекке бөлу үшін біз аралас санды бұрыс бөлшекке келтіреміз 16ны. 2-ге көбейтеміз. 32, 32-ке 5-ті қосамыз, 37. Оны алымына жазам. Ал бөлімі өзгермейді, 16 болып қала береді. Енді осыны бөлеміз 96-дан 37-ге. Бұл жай бөлшекті жай бөлшекке бөлу ережесі бойынша орындалады. Ол үшін бірінші бөлшектің өзін көшіріп жазамыз 16-дан 37-ні. Енді бөлуді көбейтуге айналдырып, екінші бөлшектің керісіне көбейтеміз. 37-ден 96 деп. Енді осы жерде қысқартуды ойлаймыз. 37 мен 37-ні 37-ге қысқартып жерсек, екеуінде де 1 қалады. 96 мен 16-ны 16-ға қысқартуға болады. 96-да, 16-да. 16-ға қысқарсақ, 16-ны 16-ға қысқарсақ 1, 96-ны 16-ға қысқарсақ 6, 6 шығады. Так, да, келесі. Қалған нәтижелерін жазып қоямыз не қалды иә бізде алымында бір мен алты қалды ол екеуін көбейтсек алты болады бөлімінде бір мен бір қалды ол екеуін көбейтсек бір болады ал бөлімінде бір болса біз оны жазбай алымын ғана жаза салуымызға болады яғни алтыға тең деп келесі төртінші есебіміз Сын бұл жерде енді бізде амалдар саны біреуге көбейді так бірінші біз жақшаның ішін орындауымыз керек бірақ жақшаның ішінде бізде азайту бөлу қосу амалдары тұр соның ішінде бізде қосу мен азайтуға қарағанда бірінші көбейту мен бөлу амалы орындалады сондықтан біз бөлуді бірінші орындаймыз енді екінші амал ол азайту немесе қосу қайсысын бірінші орындаймыз бірінші қайсысы тұрады соны орындағанымыз дұрыс бірінші бізде азайту тұр сондықтан азайтуды орындайық екінші біз, үшінші бізде ол қосу амалы болады төртінші бізде ол көбейту амалы болады екен осы төрт амалды толық орындасақ есебіміз шығады бірінші амал екінші үш төртінші бірінші амал бестен бірді бөлеміз бестен екіге жай бөлшек жай бөлшекке бөлу үшін бірінші бөлшектің өзін көшіріп жазып бөлуді көбейтуге айналдырып екінші бөлшектің керісін жазамыз иә екіден бес деп енді қысқартуды да ойлаймыз бес пен бесті қысқартып жіберуге болады екеуінен де бір шықты беске қысқарттық қалған нәтижені жазамыз бірді бірге көбейтсек бір болады алымында бірді екіге көбейтсек бөлімінде екі болады сонда екіден бір шықты келесі екінші амалды орындаймыз екінші амал ол бірден азайтуымыз керек мына бірінші амалдан шыққан санға бірінші амалдан бізде екіден бір шықты мұнда бізде натурал саннан жай бөлшекті азайту ол үшін біз мына натурал санды кез келген бір бұрыс бөлшек түрінде жазуымызға болады бірді мысалы бестен бес оннан он тоғыздан тоғыз жүзден жүз деп жазуға болады бірақ бізге мына екінші бөлшектің бөліммен бірдей болғаны болуы ыңғайлы болу үшін біз оны екіден екі десек болады неге екіні екіге бөлсек ол бірге тең сонда мына бірді мен екіден екі деп жазып алдым азайту екінші бөлшегіміз екіден бір енді қараймыз жай бөлшектің негізгі ережесі бөлімдері бірдей болу керек азайтуда екеуінің бөлімі бірдей сондықтан бөлімін көшіріп жазамын екі болады алымында екіден бірді азайтамыз ол бір сонда жауап екіден бір болды енді үшінші амал ол қосу амалы яғни мына екінші амалдан не шығады соған қосамыз біз бестен үшті екінші амалдан бізде екіден бір шықты оған қосамыз біз бестен үшті тағы да айтамыз қосуда азайтуда бөлімдері бірдей болу керек екеуін де біз екімен мен бесті қандай санға келтіруге болады әрине ең кішісі ға келтіруге болады одан кейін жиырмаға отызға келтіре беруге болады бірақ біз ең кішісін таңдауымыз керек онға келтіреміз екіні онға көбей онға толықтыру үшін оны беске көбейтеміз 5-ті 10-ға толықтыру үшін оны 2-ке көбейтеміз деп 2-нің толықтауыш көбейткішін жазамыз. Енді осы толықтауыш көбейткіштеріне көбейту арқылы жазатын болсақ, ғалымында 5 бөлімінде 10 болады бірінші. Енді 2-ні 3-ке көбейтеміз, ол бізде 6 болады, алымына жазамыз. 2-ні 5-ке көбейтеміз, бөлімінде 10. Міне 2-нің бөлімі 1-дей болды. 1 бөлшектерді қосу кезінде біз бөлімін көшіріп жазамыз, ғалымдарын қоса 5-ке 1-ді қосамыз. 11. Енді біз бұны аралас санға айналдырсақ та болады немесе осылай қалдырсақ та болады бізде өйткені әлі есеп толық біткен жоқ сондықтан біз осылай қалдыра салайық есептің соңында болса оны аралас санға айналдырғанымыз дұрыс болады енді біз төртінші амалға көшеміз төртінші амал ол жақшаның ішінен шыққан санды онға көбейту ал бізде жақшаның ішінде ең соңғы амал үшінші амал үшінші амалдан бізде оннан он бір шықты осы оннан он бірді біз көбейтеміз онға Енді біз ұм, ереже бар еді, қандай ереже? Натурал санды жай бөлшекке көбейткен кезде натурал санымыз алымына бар көбейтілет деген. Яғни, алымында бізде 11 көбейтілген 10 болып кетеді. Ал бөлімінде мына 10-ның өзі қала береді. Енді қысқартуды ойлайтын болсақ, мына 10 мен 10-ды қысқартып жүрген болады, 2 де 1 шығады. Сонда бізде не қалады? 11-ді 1 көбейтсек 11 болады, бөлімінде бізде 1 қалды. Ә бөлімінде бір қалса оны жазбай біз 11 деп жазуымызға болады екен сонда жауабы 11-ге тең екен келесі бізде бесінші есеп бұл жерде де амалдар саны көбейеді және жақша жоқ ол кезде біз қайсысының бірінші орын алатынын қалай анықтаймыз әрине ондай жағдайда біз бірінші көбейту мен бөлуге қараймыз қосудан азайтудан гөрі бірінші біз көбейту мен бөлуді орындаймыз ал енді көбейту мен бөлудің ішінен қайсысын бірінші орындаймыз әрине ол жерде қайсысы бірінші тұр соны орындай берген дұрыс болады бірінші бізде бөлу тұр сондықтан бірінші осы бөлуді орындап аламыз екінші бізде көбейту тұр мына қосуды қалдырып кетеміз өйткені әлі бізде көбейту бөлу бар сондықтан біз мына екінші амал көбейту үшінші амал ол бөлу енді бізде қалды қандай амал қалды қосу және азайту амалы қалды бірінші қосу тұр екен сондықтан қосуды бірінші орындайық азайту соңғы түр екен сондықтан азайтуды бесінші амал ретінде орындайық жалпы осы бес амалды толық орындап шығуымыз керек бірінші амал екінші үшінші төртінші және бесінші амал бірінші амал ол бізде жай бөлшекті жай бөлшекке бөлу төрттен үшті бөлеміз алтыдан беске бұл жерде жай бөлшек жай бөлшекке бөлу үшін бірінші бөлшектің өзін көшіріп жазып бөлуді көбейтуге айналдырып екінші бөлшектің керісіне көбейтеміз төрттен бестен алтыға енді осы жерде біз қысқартуды ойлаймыз әрине төрт пен алтыны екеуін де екіге қысқартуға болады сонда мында үш мында екі қалады қалған нәтижелерді алым алымына бөлім бөліміне көбейтетін болсақ үшті үшке көбейтеміз алымында тоғыз екіні беске көбейтеміз бөлімінде он сонда оннан тоғыз шықты келесі екінші амал ол бізде екі бүтін екіден бірді үштен екіге көбейту екен екі бүтін екіден бірді көбейтеміз үштен екіге енді бұл аралас санды жай бөлшекке көбейтуге тура келеді ол үшін біз мына аралас санды жай бөлшек түрінде жазамыз яғни бұрыс бөлшекке айналдырамыз бөлімін көшіреміз екіні екіге көбейтеміз төрт төртке бірді қосамыз бес көбейту үштен екі болады екінші бөлшекті көшіріп жаздық енді қысқартуды ойлаймыз әрине екі мен екіні қысқартып жіберуге болады так бұл жерде бізде екеуінен де бір шығады енді қалған нәтижелерді жазамыз көбейту арқылы бесті бірге көбейтеміз бес болады бірді үшке көбейтеміз үш болады мынау бұрыс бөлшек бірақ есептің ортасында тұрғандықтан осылай қалдыра бергеніміз дұрыс болады соңында айналдыра саламыз келесі үшінші амал үшінші амалда бізде бірді бөлеміз бір бүтін тоғыздан бірге мына амалды жеке орындаймыз бірінші бірдің өзін көшіріп жазамыз бөлу екінші бөлшектің керіс екінші бөлшекті бұрыс бөлшекке айналдырамыз тоғыздан он болады енді біз мына бірдің бөліміне кез келген натурал санның бөліміне бір жазуға болады ол бірден бір деген жай бөлшек түрінде жаздық енді бөлуді көбейтуге айналдырып екінші бөлшектің керісіне айналдырамыз керісі ол бізде оннан тоғыз болады екен енді не істейміз қараймыз иә мына бірден 1 дегеніміз ол бір бірді натурал санға көбейткен э, ә, жай бөлшекке көйтіңіз. жай бөлшектің өзі шығады алымына бірді ға көбейтсең 9 болады бірді ға көбейтсең ол 10-ның өзі болады екен оннан 9 шықты келесі бізде төртінші амал 4 төртінші амал дегеніміз міне тұр төртінші амалдың сол жағында бірінші амал оң жағында екінші амал тұр осы екеуін бір біріне қосамыз бірінші амалдан бізде не шықты әрине оннан тоғыз шықты одан кейін екінші амалдан бізде қосу қосус үштен бес шықты енді осын жеке жеке орындап алайық ол үшін не істейміз жай бөлшек жай бөлшекке қосу үшін олардың бөлімдері бірдей болу керек екеуінің бөлімі әрине нешеге келтіруге болады он мен отыз үшті отызға келтіруге болады ол үшін мен мынаған толықтауыш көбейткіш онды отызға толықтыру үшін үшке көбейтемін екіншісінде мына бөліміндегі үшті отызға толықтыру үшін онға көбейтемін сонда шыққан бөлшекті жазамыз он отыздан жиырма жеті болады қосу отыздан елу болады Енді қараймыз. Бөлімдері бірдей. Онда сол бөлімнің өзін көшіріп жазамыз. Алымында 27-ге 50-ді қосатын болсақ 77 болады екен. Енді келесі соңғы амалымыз осы 30-дан 7-ні 30-дан 77-ден азайтып тастаймыз, қараймыз, мына 4-ші амалдың біз қазір бесінші амалды орындай деп 5 бесінші амалдың оң ә, жағындағы үлкен амал ол үш ал сол жағындағы үлкен амал ол төртінші амал яғни yani төртінші амалдан шыққан санды үшінші амалдан шыққан санға азайтып тастаймыз үшінші амалдан бізде оннан тоғыз шықты енді қараймыз екеуінің бөлімі әртүрлі оларды ортақ бөлімге келтіру үшін екеуін де отызға келтіремін иә бірінші бөлшектің бөлімі отыз болғандықтан оған тиіспейміз 30 отызға толықтыру үшін оны үшке көбейтеміз сонда біріншісін көшіріп жазамын отыздан жетпіс жеті азайту екіншісінде мына үшті алымына да бөліміне де көбейту арқылы жазам. алымында жиырма жеті бөлімінде отыз азайтатын болсақ бізде қанша шығады бөлімін көшіріп жазамыз алымында жетпіс жетіден жиырма жетіні азайтатын болсақ әрине ол елу отыздан елу шықты енді бұл бұрыс бөлшек и қысқартуға болады екеуін де онға қысқартуға болады сонда мында үш қалады мында бес қалады ол дегеніміз үштен бес және бұл бұрыс бөлшек болғандықтан оны аралас санға айналдырамыз бестің ішінде үш бір ақ рет бар бөлімі көшіріп жазылады енді бесті үшке бөлгенде қанша қалдық қалады екі қалдық қалады оны алдына жазамыз сонда жауабы бір бүтін бір бүтін үштен екі шығады екен алтыншы мысал бұл жерде бірінші болып жақшаның ішін орындаймыз жақшаның ішінде үш амал тұр бөлу қосу көбейту бірінші бөлуді орындаймыз бірінші тұрған екінші қосу мен көбейтуге қарағанда қосуға қарағанда көбейту екінші орындаймыз үшінші қосуды орындаймыз жақшаның іші бітті енді жақшаның сыртында азайту және бөлу тұр бөлуді бірінші орындаймыз сондықтан ол төртінші амал болады бесінші амал ол бізде азайту болады осы бес амалды толық орындап шығамыз бірінші амал екінші үшінші төрт және бесінші амал бірінші амал аралас санды жай бөлшекке бөлу үш бүтін жиырма бестен тоғызды бөлеміз оннан үшке Бұл жерде аралас санды бұрыс бұл жеке айналдыруымыз керек. Сонда 25-тен 25 үшке көйтемі ә, 75, 75-ке 9-ды қосамыз. 84 болады. Бөлі екінші бөлшегіміз оннан 3. Енді бұл жерде бөлуді көбейтуге айналдыру арқылы шығарамыз. Ол үшін бірінші бөлшекті көшіріп жазамыз. 25-тен 84. Көбейту екінші бөлшектің керісіне айналдырамыз. 3-тен 3 тен он деп енді 25 пен онды ды де нешеге қысқартуға болады беске қысқартуға болады онды беске қысқартсақ екі шығады жиырма бесті беске қысқартсақ бес шығады иә ал енді 84 төрт пен үшті де қысқартуға болады екеуін үшке қысқартамыз үшті үшке қысқартамын бір шығады ті төртті үшке қысқартатын болсақ 28 шығады Енді қалғанын көшіріп жазамыз. Көбейту арқылы. 28 деке көбейтем. 56. 5-ті бірге көбейтем. 5. Жауап 5-тен 56 болды. Бірінші амалдан. Келесі. Екінші амалды орындаймыз. Екінші амал ол бізде көбейту. 1 бүтін. 8-ден 1-ді көбейтеміз 5-тен 4-ке. Бірінші араласан санды. Жай бөлшекке айналдырамыз. 8-ден 9 болады. Көбейту 5-тен төрт бұл жерде қысқартуды да ойлайтын болсақ 4 пен сегізді төртке қысқартуға болады мұнда бір мында екі қалады басқа қысқаратын жоқ сондықтан тоғызды бірге көбейтемін тоғыз екіні беске көбейтемін он оннан тоғыз шықты келесі үшінші амал ол бізде қосу так үшінші амалда біз ә, бірінші амалдан шыққан санға екінші амалдан шыққан санды қосамыз бірінші амалдан бізде бестен елу алты шыққан болатын оған қосамыз оннан тоғызды енді бұл жерде бізде екеуін бөлімін ортақ бөлімге келтіру керек ол үшін біз мына бесті онға келтірсек екеуінікі бірдей болады ол үшін екіге көбейтуіміз керек екен иә сондықтан елу алтыны екіге көбейтетін болсам жүз он екі болады бөліміндегі бесті екіге көбейтетін болсам он болады қосу оннан тоғыз болады енді бұл жерде қосатын болсақ бөлімі он болып қалады ал 112-ге 9-ды қосамыз ол бізде 121-ге бірге тең болады екен бұл бұрыс бөлшек бірақ есептің ортасында болғандықтан оны аралас қайналдырмаймыз, қала береді осылайша келесі -нша, 4 ші амалға көшеміз 4 4-ші амал ол жақшаның ішінен шыққан өрнекті бір бүтін жүзден бірге бөлу жақшаның ішінен бізде 2-ші, 3-ші амалдан оннан жүз жиырма шыққан болатын енді соны біз бөлеміз бір бүтін жүзден жиырма бірге ол үшін біз не істейміз мына аралас санды бұрыс бөлшекке айналдырамыз сонда оннан жүз жиырма бір бөлу жүзден жүзден мына жүзді бүтін бөлігіне көбейтеміз жүз жүзге жиырма бірді қосамыз жүз жиырма бір деген бұрыс бөлшекке айналдырдық жүзден жүз жиырма бір енді бұл жай бөлшекті жай бөлшекке бөлу ережесі бойынша орындайтын болсақ бірінші бөлшектің өзін көшіріп жазамыз оннан жүз жиырма бір бөлуді көбейтуге айналдырамыз келесі жүз жиырма бірді бөліміне жүзді алымына жүз алымына бөліміне жүз жиырма бірді жазамыз бұл жерде мына жүз жиырма мен жүз жиырма бірді жүз қысқартатын болсақ бірде бір деген сан шығады енді он мен жүзді онға қысқартуға болады онды онға қысқартамыз бір жүзді онға қысқартамыз он шығады сонда шыққан нәтиже егер бөлімінде бір мен бірді көбейтетін болсақ бір алымында бір мен онды көбейтетін болсақ 10. Еңіміз, 10 болса, он ол дегеніміз онға тең өйткені бөлімінде бір болса оны жазбаймыз дегенбіз енді соңғы амал осы төртінші амалдан иә мына төртінші амал бөлуден шыққан саннан азайтамыз алты бүтін сегізден үшті оннан азайтамыз алты бүтін сегізден үшті бұл деген натурал саннан аралас санды азайту ол үшін біз мына натурал санды аралас санға айналдыруымыз керек аралас санға айналдыру үшін біз оннан бір санды шегеріп аламыз ол тоғыз бүтін болады и бөлшек бөлігін алымы да бөлімі де бірдей сан ретте жазуға болады мысалы бестен бес деп жазуға болады бірақ бізге екінші бөлшектің бөлімімен бірдей болу керек қой азайтуда сол үшін біз екінші бөлшектің бөлімінде қандай сан бар Соған қарап, біз алымында бөлімінде 8-ден 8 деп жаласаламыз. Азайту 6 бүтін 8-ден 3 дейміз. 8 деп таңдап алған себебіміз, азайтуда бөлімі бірдей болу керек. Сол себепті 8 деп таңдап алдық. 9-дан бүтін бөліктен бүтін бөлікті азайтамыз. 3 бүтін болады. Бөлімі бірдей болғанымын 8 болып қалады. Алымында 8-ден 3 азайтамыз 5 Сонда жауабы үш бүтін сегізден беске тең екен жетінші есеп бұл жерде де жақша бар екен сол себепті жақшаның ішін бірінші орындаймыз жақшаның ішінде қосу мен азайту бірінші қайсы тұр соны орындай береміз азайту екінші амал қосу үшінші амал жақшаның сыртындағы бөлу осы үш амалды толық орындаймыз бірінші амал екінші және үшінші амал деп енді бірінші амалда бізде ә, натурал саннан жай бөлшекті азайтамыз екі түрлі азайтуға болады ол үшін не істеуге болады мына натурал санды бұрыс бөлшекке келтіріп азайтуға болады ол үшін оның бөлімінде бір бар деп есептей салуға болады сонда бірден екіден екіден бірді азайту үшін екеуін ортақ бөлімге келтіріп азайтуға болады немесе мына тұрған натурал санды аралас сан түрінде жазсақ та болады ол үшін жаңағыдай пайдаланамыз мына екіні бір санға шегереміз сонда бір қалады шегеріп алған санымызды алымыда бөлімі бірдей бөлшек түрінде жаза саламыз екінші бөлшектің бөлімімен бірдей болу керек болғандықтан екіден екі деп жаза салсам болады бір бүтін екіден екі, екі дегеніміз ол екіге тең өйткені екі екіні екіге бөлсек бір болады ол бірге қосылады сонда екі шығады азайту екіден бір бұл жерде бүтін бөліктен бүтін бөлікті азайтамыз бірінші бөлшектің бүтін бөлігі бірге тең екінші бөлшектің бүтін бөлігі жоқ сондықтан азайтсақ бәрібір бір болады бөлімі қалады екі болып екіден бірді азайтатын болсақ ол бір сонда бір бүтін екіден бір шықты енді екінші амал осы бірінші амалдан шыққан бір бүтін екіден бірге қосамыз төрттен бірді бұл жерде негізгі орындалатын ереже бөлімдері бірдей болу керек екеуінің ең ортақ еселігі төрт болады екінші бөлшектің бөлімі бөлім, төрт болғандықтан оған тиіспейміз бірінші бөлшектің бөлімі бөлім екі оны төртке толықтыру үшін екіге көбейтуім керек сонда бір бүтін төрттен екі деген аралас санға айналады қосу төрттен бір енді бұларды қосатын болсақ бізде бір бүтін төрттен екіні бірге қосамыз үш төрттен үш үшінші амал осы жақшаның ішінен шыққан бір бүтін төрттен үшті бөлеміз он сегіз бүтін үштен бірге тең бұл жерде не істеуіміз керек екеуі де аралас сан аралас аралас бөлу үшін оларды жай бөлшекке келтіріп алуымыз керек бұрыс бөлшекке бірінші бөлшектің бөлімі төрт төртті бірге көбейтеміз 4, 4 ке 3-ті қосамыз, 4, 4 7, 4-тен 7 деген бұрыс бөлшек қайналды. Бөлі, 2-ші бөлшекте дәл солай жасаймыз, бөлімі 3 көшіріп аламыз, 3-ті 18-ге көйтетін осақ, 54, 54, 54-ке 1-ді қосамыз, 55 бола деген. Енді бізге бұл жерде бөлігі дұғырынаймыз. Бөлігі дұғырында ұшын бірінші бөлшектің өзін көшіріп аламыз. 4-тен 7, -ті көбейту екінші бөлшектің керісі елу бестен үш болады бұл жерде бізде ешқандай қысқаратын сандар жоқ сондықтан алымын алымына бөлімін бөліміне көбейтіп қоя саламыз алымын көбейтетін болсақ жиырма бір 4 төртті елу беске көбейтетін болсақ екі жүз жиырма шығады екен жауабы екі жүз жиырмадан екі жүз жиырмадан шығады екен ал енді балалар мына соңында тұрған сегізінші тоғызыншы оныншы есепті өздерің тапсырма ретінде орындап жаттығуларың керек